تفهم خاطري و Adam bilim algan kezde özinde artıqçılıq sifat payda boldu dep oylaydı. Artıqçılıq sifat payda boldu. Sonmen ol keletti Kur'an'dagı ayatlardı okup alat. Allah subhanahu wa ta'ala bilimdilerdi köterip koyat degen söytip özün bilimdi köretti. Yani Allah meni köterdi. Men başkalardan artık boldum dep başkalardı körgen kezde nadandardı körgende bireu surak koysa işinen mısqıldap külüp Subhanallah osunday da surak koyadı ma mınau kanday nadan degen sekildi onun surağını aşulanıp mümkün ol sen üşün bolmaşı surak çıkar. Bana birinci yende bilim yoluna tüsken kezinde okuğan meselen çıkar. Onu jay karapayım adam biletin çıkar. Bırak ol barlık adam üşün onda emes. Bizde misalı başka bir eşkanday habarımız bolmagan mamandık iyesine baratın bolsaq әлге көлігіміз жөндетуге барған кезде кейде сұрақтарды қоюымыз мүмкін ішіміз ішінен әлге жөндеп атқан адам күлуі мүмкін осы да қойылатын сұрақ па деп біз үшін ол бір үлкен нәрсе секілді ана бір нәрсен дауыс шығып қалса қорқып кетеміз не болып қалды екен деп оны білетін әлге көлік жөндеп жүрген адам оның болмаш нәрсе екенін біледі сол секілді ол дін мәселесінде де ол біз үшін болмашы жеңіл нәрсе басқа үшін ол үлкен нәрсе болуы мүмкін әлге асқа бір жерге барғанда Құран оқыған кезде бағана табақ тұру керек па тұрмау керек па дастарханда пышақ тұрса болады ма болмайды ма ол сол нәрселерден қорқады оған солай үйретілген ол ешнәрсе білмейді біз ішімізден отырмыз субханалла мынау не деген надандық деп бірақ сол нәрседе біз түсінуіміз керек ол адамдардың барлығы бірдей деңгейде емес екенін оның себебімен адам тәкаппарлыққа түспеуі керек.